Хоббер Нильсеннің бастауымен қос команда сырықты күтіп тұр. Және матч басталды, құрметті көрермендер. Есетті, ендеше Қайратқа ақ жол тілейік. Бүгін Қайратқа алғашқы минуттарда гол соғып алу өте маңызды. Және екі ойыншы Жуков оң қапталға айналып түсіп, екі ойыншыны артта қалдырды. Және айналына пас тастауға болады. Өте, өте мұқият әзірше. Иә, Қайрат бір рет жүректі ұнатып үлгерді. Және астан соққы, қақпадан биік кетті. Қақпадан биік кетті бұл жолы. Алысқа да, жақын тұсқа да дәлдікті көрсетіп жататын бәріміз жақсы білеміз. Жақсы айналып өтті қазір Бауыржан. Орта тұсқа пас болу керек. Алыстан соққы. Өте жұмсақ соққы және қақпа. Алғашқы тура соққы. Қараңыздар, Айбол Әбікен аса ыңғайсыз соққы жасады шеткіш. Бірақ 2016 жылы Астана төрінде Маккабиде 4-0 есебімен ұтқанда естеріңізден шығады. Қазір тамаша мүмкіндік әдірі солы есеу ол ауан қапталдан. Жоқ, ешқандай естің ойын тәртібі бұзылған жоқ деп есептейді норвегиялық төреші. Және қазір жанкүйерлер бұл шешімге риза емес. Әдерін солы есеулі әлі де орнынан тұрған жоқ. Қарайық осы бір сәтті. Қазір допты дұрыс тоқтата алмады Дольберг. Және бұл ойын сәті ғой шынында. Тілемсенгіктен бе тоқтатқанмен ту сыртынан аңдып тұрған қорғаушы пайдаланып кетті. Және орта тұстан жақсы пас Исламбек. Жақсы, және әдемі пас тастап берді қазір. Ай-ай-ай, өзі кетсе қалай болатын еді. Георгий Жуков! Жоқ. Пас дегенмен Қайраттың қысымы әлі де жалғыз. Артында ойыншы бар, айту керек. Астан соққы! Айбол Әбікен, осымен екінші рет, бірақ екінші рет. Биттонға пас тастап үлгерген. Биттон орта тұстан ашық тұрған капқаны көріп үлгерді. Хассельбанк алтын жабу керек қазір. Келтенс оң қапталға пас берген, және қауіпті, қауіпті жағдай. Құрметті көрермендер, Елдос Ахметке де ескерту. Ал енді біздің орталық қорғаушыларын түк қалдырмайын деді ғой бұл төреші. Бірінші матчта Елдосты ескерту алған еді, ойынның 50-ші минутында. Құрметті көрермендер, ендеше Радио Галичпен 2 минутта 2 ескерту. Иә, 2 минутта 2 ескерту. Және құрметті көрермендер, келесі матчқа, келесі айналымға Қайрат өтетін болса, онда біздің екі орталық қорғаушы өнер көрсетпейді. Ия, жақын бұрышты көздеді. Жақын бұрышты көздеді. Бір қарағанда қақ бұрышын оңай секілді көрінгенмен, жұдырығымен қағып жүруге мәжбүр болды қазір Покатило. Алғашқы тура соққысы бұл қонақтардың. Ішке кір деп жатыр қазір. Сафури кімді? Кімді шақырып жатыр? Ой-ой-ой, қауіпті. Премесі екі рет біздің қақпаның маңдайшасын қылды. Ал ендіше Никановичтің жүйкесі сыр берді ғой деймін қақпашыға. Бауыржандікі ембеген таза. Ғафуржан көтерді бұл жолы. Айбаланда гол. Гол құрметті көрермендер. Раде Дугалич, Раде Дугалич. 1-0. Ойынның 40-шы минутында Раде Дугалич, жаңаны ескерту алған Раде Дугалич есепті бірден өзгертті. Яғни үмітіміз қанаттана бастаған секілді. Құрметті көрермендер, қазір қайталап көру мүмкіндік болса, осы жерде Шеткустың кәдімгі дөңгелектің ішіндегі ақ түйіндей бұлтыңдағанын көретін едік шіркінде. Шынында да бұл жерде Раде Дугалич бірінші матчта жіберген қателігін түзетуге кірісіп кеткен секілді. Солай ақ болсын дейік. Бірінші қол тигенде пенальти белгіленді, екінші қол тигенде доп саналмаған еді. Енді міне күмәнсіз саналатын гол соққан секілді. Шеткус дәрменсіз, құрметті көрермендер. Есеп 1-0. Қалай Шеткус бір қайтарды. Ал қайтсалап тепкен кім? Елдос Ахметов пе? Елдос бұл жерде өте дұрыс қақпашыға кедергі жасады. Қысым жасаған біздің ойыншы болды. Және Еркебұлан Сейдахметке бұлдап жеткен жоқ. Енді абайлау керек. 3-1 де ойыншысы қазір алға ұмтылып келеді. Хассельбанк кетті алға. Пас. Ғафуржан тартып алды бұл допты. Иә. Елдос алаңнан өтіп кетті көрінеді. Ойын сәті тым созылып бара жатқан соң да осындай шешім қабылдаған секілді. Нильсен, иә, Нильсеннің екінші таймда біз мейірім күткен едік, кейінше қаталдыққа тап болған секілді. Бірақ Елдостың айтар жоқ, құрметті көрермендер, бұл жерде бүйрек ойнаған рас енді. Қосымша уақытымыз бар дегенде жарты сағаттай уақыт қалып отыр. Орталық алаң бос қалды ғой, қараш. Тура Айбол Әбікен жүретін позиция бос қалды қазір. Ал қазір ше. Ой-ой-ой,
Раде Дугалич. Автогол. Автогол. Жоқ, ана жалаушын телбірет тұр қапталдаға түреші. Соңын бірақ да гол саналмайды көмет көріндер. Мен жақсан оқ. Ия. Футбол құдайы біз жаққада шығадың керем. Жығылған үстіне жұдырық болады ма дебет? Көрек, түреш. Жоқ, гол деп белгіледі көмет көріндер. Көрек қазір. Өбінші Қайрат енді үш гол соғу керек құрметті көрермендер. Эх, деп айтты дейді. Дугалич. Шуға болады, Исламбек Қуат допты қалдырды. Рамазан Оразов жоқ, бұл жерде доп. Георгий Жуковтың еншісінде және Георгий бірден сол қапталдағы Исламбек Қуатты тауып алған. Исламбек доп тоқтатты. Шабуылды өрістете беруге болады және ештеңе болған жоқ дейді. Дейді. Төреші Жуков, Жуковтың алысынан соққыса, және Шеткус өте орашылық қайтарды бұл допты, бірақ абырой болғанда, оның абыройыны болғанда. Доп. Екінші мәрте дәл осылай. Екінші мәрте ешкінді да. Басқа мүмкіндік қалмады ол қайратта қарандыш. Айбалаңына кіруге мүмкіндік жоқ, сондықтан да алысын. Ақпашыға абайлау керек, Покатилов бірден алға тепті бұл жерде. Ойын сәті әрине. Қайраттықтан жүкөз тасталқан. Эппелді ескерті болды. Өзі пасалды қайтадан жүкөз. Оң қаптылы қойысқан сәті. Күш-күш құртып. Тамашасық, ай, Шеткіз бар. Шеберлігін соңына сақтап тұрғандай болды. Мұндай допты алып шығын шеберлік қошын. Зиданның Буфонға уақыттыған соққысы сияқты болды әлем чемпионатында. Рас. Қандай әдем соқ, қараңыз. Мүмкіндік жоқ секілді қалай алып шықты. Ай. Көрермендер, қазір атша шабуға тиіседі. Соңғы шабуылдар. Бұл Бен Срихан. Және гол. Жоқ, офсайд. Офсайд. Әлде допты ойынға ұсыға сықпа дейді. Ой, міне, Ғафуржан алаңнан болып тұрмайды. Не дейміз. Қайрат қызыл қағаз жөнінен екіден үлесімен алда деп өзімді шығартып қояқшы. Сонымен бітті, осымен болды. Қорғаушылардан бізде қаза қорғаушыдан тек қана Динамо артқа шегінді. Байқадыңыздар ма, Исламбек Қуат, бірақ одан келіп кетер пайда жоқ. Өйткені матч осымен тәмам құрметкен. Есеп 1-1. Сонымен Европа лигасында жалғыз үмітіміз қалды. Астана келесі кезеңге өтті.